болады. Алаш тарихын түгендеп жүрген Дәметкен Сүлейменова еліміздің ертеңі тәуелсіздіктің тұтқасын ұстайтын жалында жастар үшін тұңғыш президент күні мен тәуелсіздік мерекесіне орай егемендігім, елдігім, тәуелсіздігім, теңдігім атты ашық сабақ берді. Аталмыш сабақтың негізгі мақсаты қазақ халқының кешегі тарихы туралы баянда бүгінгі еліміздің бағындырған жетістіктерін атап өту болды. Биылғы жыл жалпы Қазақстан Республикасы үшін өте бір тарихи, саналы да, сапалы, зерделі де, зерттеуі көп жыл болып саналады. Неге десеңіздер, биылғы жыл ерекше. Өйткені биылғы жылы Алаш қозғалысының 100 жылдығы. Алаш қозғалысының тарихы бұл бүгінгі тәуелсіз ел тарихыменен сабақтас, ұстас жатқан үлкен бір тарихи оқиға. Өткенімізді ұмытпасақ, онымызды бағаласақ, болашағымыз бұлыңғыр болмайды. Студент жастарға арналған ашық сабақ барысында торқалы тәуелсіздігіміз туралы фильм көрсетілді. Бұл бейнежазбада қазақ халқының бастан кешкен қилы заманы мен көпке арман болған тәуелсіздіктен кейінгі жылдарда баяндалған болатын. Сонымен қатар ел болашағы саналатын жалынды жастар алаш қозғалысының лидерлерін сомдап театрландырылған қойылымды көзі қырақты көрерменнің назарына ұсынды. Алаштың баласы бүгін болмаса да жақын арада өз тізгіні бөлетін мемлекет болады. Азаттықтың ақтаң атарына сенеміз. Сенеміз, сенеміз, әлеке өзіңе сенеміз. Алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз. Осы күнге жеттіуіміздің өзі осы кісінің бірден бір, осы кісінің арқасы деп есептеймін өз басым. Бұл кісі негізі, бұл кісінің өте біздің елімізге сіңірген еңбектері өте көп. Оны айта берсең шексіз, ол қиыншылықтары да көп. Сол үшін бұл мерекені атап өту, ол біз жастар үшін маңызды деп есептеймін. Егемендігім, елдігім, тәуелсіздігім, теңдігім атты тәрбие сағаты туған жерім әнімен қорытындыланды. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 2, телеарнасы.